Құрметті талапкер, жоғарғы оқу орнына дейінгі білім беру факультеті 2011 жылы, бұрынғы 1985 жылы ашылған шетелдіктерге арналған дайындық факультеті негізінде құрылды. Факультет тарихы біздің университетіміздің 85 жылдық тарихының бір бөлігі болып табылады. Әл-Фараби атындағы Қазақ ұлттық университеті білім беру саласында әлемнің 100-ден аса елдерімен тығыз қарым-қатынас жасайды. Қазіргі кезеңде университет өзінің халықаралық байланысын жетілдіре отырып, сенімді түрде Еуропалық білім беру кеңістігіне енуде. Факультет құрылғаннан бастап, әлемнің 100-ден аса елінен келген 7000-ға жуық шетелдіктерді оқытып шығарды. Олардың ішінде алыс жақын шетелдерден келген қазақ диаспорасының өкілдері, жоғарғы оқу орындары аралық ауысымы мен келіп оқитын шетелдік студенттер, елшіліктердің және компаниялардың тыңдаушылары бар. Осы уақытқа дейін факультетте көптеген әлемнің әр елінен келген тыңдаушылар білім алды. 2001 жылдан бері 2000-нан аса шетелдік қазақ диаспорасының өкілдерінен тұратын тыңдаушылар тобы Қазақстан Республикасының жоғары оқу орнына түсу үшін дайындықтан өтті. Қазақстан Республикасындағы саяси және экономикалық жағдайдың тұрақтылығы, ұлттар мен ұлыстардың өзара татулығы, Әл-Фараби атындағы Қазақ ұлттық университетінің басшылығы тарапынан студенттердің жақсы оқуы мен өмір сүруі үшін жасалған жағдайлар, ең бастысы оқу сапасы. Шетелдік студенттердің біздің факультетімізге келіп оқуына ықпал етеді. Факультетте дәстүрлі түрде халықаралық виртуалды ғылыми әдістемелік конференция, педагогикалық идеялардың республикалық фестивалі, Фараби әлемі атты халықаралық студенттік ғылыми конференция болып тұрады. Жоғары білікті профессор оқытушылық құрамының жетекшілігімен шетелдік дарынды тыңдаушылар қазіргі ғылымның өзекті мәселелері бойынша қазақ және орыс тілдерінде зерттеу жұмыстарына қатыстырыла алады. Біздің факультеттің түлектері өздерін оқытқан оқытушылармен байланыстарын үзбей, олармен қимас достарға айналады. Шетелдік азаматтар өмірге жолдама берген өз факультеттерін үнемі ерекше жылы сезіммен еске алады. Тыңдаушылар жатақхана мен шәкіртақымен қамтамасыз етіледі. Тыңдаушыларға Әл-Фараби атындағы Қазақ ұлттық университетінің кітапханасы сапалы қызмет көрсетуге даяр. Тыңдаушылар үшін керемет денсаулық сақтау орталығы жұмыс істейді. Оқытудың оқу бағдарламасын Әл-Фараби атындағы Қазақ ұлттық университетінің озық әдіс тәсілдерін меңгерген тәжірибелі ұстаздар іске асырады. Оқу мерзімі 9 ай. Дәрістер қазан айынан басталады. Оқытылатын негізгі пәндер: математикалық сауаттылық, Қазақстан тарихы, оқу сауаттылығы, қазақ тілі әдебиеті, математика, физика, химия, биология, дүниежүзі тарихы, география және ағылшын тілі. Егер сіз Қазақстандағы ең жоғары дәрежелі оқу орнында оқып, сапалы біліміңізбен кешенді тестілеуде жоғары балл жинағыңыз келсе, Әл-Фараби атындағы Қазақ ұлттық университетінің жоғарғы оқу орнына дейінгі білім беру факультетіне келіңіз.